Армағайын эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков алдымен аңдатпаға назар аударыңыздар. Қарағанды облысында мүлікті жария етудің үшінші кезеңі қарқынды жүріп жатыр. Бұл мәселе облыс әкімдігінде өткен жиында кеңінен талқыланды. Вы говорите, один раз куда ступили, где-то там. Провели семинар и все. Это не работа. Қаламыздағы әлем сауда үйі тоналды. Белгісіз тұлғалар сауда орталығына құпия кіріп, алтын зергерлік бұйымдар мен парфюмерлік өнімдерді қолды еткен. Қарағандылықтар қала әкімінен көшелердегі дыбыстық жарнамаларды толықтай алып тастауды талап етуде. Тұрғындар тіпті ғаламторда Нұрлан Әубәкіровке ашық хатта жазған. Елімізде жекешелендірудің екінші толқыны жүргізілуде. Бүгінде 2016-2020 жылдарға арналған жекешелендірудің кешенді жоспары құрылған. Қарағанды облысында мүлікті жария етудің үшінші кезеңінде қарқынды жүріп жатыр. Осы мәселелер облыс әкімдігінде өткен аппарат жиналысында кеңінен талқыланды. 2014-2016 жылдары жекешелендірудің кешенді жоспары арқасында бюджетке 88 миллион теңге түскен. Жекешелендірудің екінші толқыны ағымдағы жылдың қаңтар айында басталған болатын. 2020 жылға дейін аймағымыз бойынша 41 мекемені жекешелендіру көзделіп отыр. Оның 9-ы облыстық, 32-сі аудандық және қалалық коммуналдық меншікке тиесілі. Қазір сатылымға шығару шаралары қарқынды жүргізіліп жатыр. Утвержден график продаж организации. Коммуналдық мүлікті сатуды ұйымдастырудың 2016-2020 жылдарға арналған кестесі бекітілді. 2016 жылы 13 мекеме, 17 жылы 17 мекеме, 18-19 жылы 12 мекеме және 20 жылы 7 мекеме жекешелендірілмек. Бұл көрсетілген мекемелер аукцион немесе электронды коммерциялық тендерлер арқылы сатылатын болады. Алайда баяндамашының берген ақпаратына көңілі толмаған аймақ басшысы жекешелендіруге қатысты ақпараттандыру мен насихат шараларының бәсеңдігін сынға алды. Облыс әкімінің қойған кейбір сауалдарына жауап бере алмаған облыстық мемлекеттік активтер мен сатып алулар басқармасының жетекшісі Мұрат Кадеков сөгіс естіді. Ашуға болыққан әкім қажет болған жағдайда өзге өңірлердің тәжірибесін үйренуді кеңес етті. Неужели пинать надо этот вопрос? Міндетті түрде осы сұрақ бойынша үнемі айғайлап отыру керек пе? Біздің облыста бұл салада белсенділік көңіл көншітпейді. Әрине халық тарапынан қызығушылық бар, бірақ түсіндіру жұмыстары бәсен. Егер де біліктілік жетпей жатса, онда басқа өңірлердің тәжірибесінен үйреніңдер. Ал биыл азаматтардан мүлкін жария ету үшін арнайы комиссияға 865 өтініш келіп түскен. Оның 336-сы қабылданып, қалғаны кері қайтарылған. Нысанды заңдастыру бойынша Қарағанды, Жезқазған, Теміртау қалалары белсенділік танытуда. Аудандардан Абай және Бұқар жырау аймақтары көш бастап тұр. Әр аймақтардан түскен ақпараттарға сүйенсек, 2016 жылғы негізгі жоспарды дайындап қойған. Қала аудандағы негізгі комиссияның жоспары бойынша биыл ел аумағындағы орналасқан 332 нысан заңдастырылатын болады. Аймақ жетекшісі қала аудан әкімдеріне мүлікті заңдастырудың шарттары мен жаңа талаптарын тұрғындарға жеткізуді міндеттеді. Ол үшін семинар, дөңгелек үстелдер өткізудің маңыздылығын атап өтті. Ал облыстық ішкі саясат басқармасына ақпараттандыру мен түсіндіру шараларын жалғастыруды міндеттеді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыз бойынша әлеуметтік экономикалық өсудің соңғы 2 айдағы қорытындысы талқыланды. Арнайы онлайн режимінде өткен жиында барлық аудан басшылары облыс әкімінің бірінші орынбасарын алдында есеп берді. Аймақ экономикасының өсу қаншалықты қарқын алуда және ол қанша пайызды құрайды? Бұл сауалдардың жауабын тілшіміз біліп қайтты. Соңғы 2 айдың есепті қорытындысы бойынша облысымыздың экономикалық өсімі ауыл шаруашылығы мен өндіріс өнімінің артуынан қамтамасыз етілген. Жыл басынан бері жалпы құны 15,4 миллиард теңгені құрайтын азық-түлік өнімі өндірілген. Ерекше баса назар аударар жайт өңдеуші кәсіпорындарда алға жылжушылық басым. Оның үлесіндегі сандық пайыз көрсеткіші 2 айдың ішінде 10,9%-ға артқан. Жеңіл өнеркәсіп 8,2% болса, резина және пластмасса, фармацевтикалық өндірістің соңғы 2 айдағы көрсеткіші айтарлық тай жоғарылаған. Бүгінгі таңда ең басты назарда түсті металлургияның дамуы болып отыр. 53 мың тонна тазартылған мыс шығарылды. Бұл өткен жылғы көрсеткіштермен салыстырғанда 5,4%-ға артық және 800 килограмм тазартылған алтын өндірілген. Ол өткен жылмен салыстырғанда 41,8%-ға артық. Сондай-ақ 59,8 мың килограмм күміс шығарылды. Оның көрсеткіші 0,8%-ға өскен.
Ағымдағы жылы қалалар мен аудандардың экономикалық өсуін қамтамасыз ету бойынша жоспарлық іс-шараларды жүзеге асыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. 2016 жылы облыстың әр өңірінде экономиканың барлық саласы бойынша 300-ден астам іс-шараларды орындау күн тәртібінде қойылған. Ай сайын өнімнің 220 түрі бойынша мониторинг жүргізіліп отырылады. Толықтай алғанда жалпы сомасы 19,1 миллиард теңгені құрайтын ауыл шаруашылығы өнімі өндірілген. Бұл мал шаруашылығы өнімдерінің артуын көрсетеді. Ауыл шаруашылығы бойынша әрі қара мал басы 1,7%-ға, жылқы 6,1%-ға өскен. Ал құс саны болса өткен жылғы көрсеткіштік деңгеймен тұр. Соңғы екі айдағы жүзеге асырылған іс-шаралар нәтижесі аймақта жоспардың жүзеге асырылғандығын көрсетеді. Жиын қорытындысында Асылбек Дүйсебаев қала және аудан әкімдері мен сала басшыларына әлеуметтік-экономикалық көрсеткіштер динамикасының нақты әрі сапалы түрде жақсаруын қамтамасыз етуді тапсырды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаментіне жаңа басшы тағайындалды. Жауапты қызметке Күлшімбаев Ибрагим Дәукесұлы келді. Ал бұған дейін аталмыш қызметті атқарған Талғат Нұрмағанбетов төтенше жағдайлар комитеті төрағасының орынбасары қызметіне жоғарылады. Жаңа басшыны мекеме ұжымына төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Владимир Беккер арнайы келіп таныстырды. Бұған дейін полковник Күлшімбаев Астана қаласы төтенше жағдайлар департаментінің жетекшісі лауазымында қызмет атқарған. Ибрагим Күлшімбаев Нұра ауданының тумасы, өзі Қарағанды мемлекеттік техникалық университетін және Ресейдегі азаматтық қорғаныс академиясын бітірген. 2009 жылдан 2013 жылға дейін министрліктің табиғи және техногенді апаттарды жою әскери бөлімін басқарған. Қаламыздағы әлем сауда үйі тоналды. 28 наурыз күні шамамен кешкі сағат 19:00-ден 23:00 аралығында шахарымыздағы енірі сауда үйлерінің біріне белгісіз тұлғалар құпия кіріп, алтын зергерлік бұйымдар мен парфюмерлік өнімдерді ұрлап кеткен. Қазіргі уақытта ұрланған заттар саны мен келтірілген шығын анықталуда. Аталған факт бойынша материал ішкі істер органына тіркелді. Қылмыстық іс бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Қарағанды облыс ішкі істер департаментінің басшылығын тапсырмасы бойынша тәжірибелі қызметкерлерден топ құрылып, іздестіру іс-шаралары жүргізілуде. Аталған факты ішкі істер органдарына тіркеліп, қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің басшылығымен аталған ұрлық фактісін ашуға байланысты тәжірибелі қызметкерлерден жедел іздестіру топтары құрылды. Іздестіру шаралары жүргізілуде. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А класындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Ал Октябр ауданының библиотека көшесінде КамАЗ көлігінің жүргізушісі 11 жастағы баланы қағып кетті. Жол көлік оқиғасы наурыздың 27-сі күні орын алған. Қоқыс таситын мекеменің жүк көлігі жолдың жиегімен кетіп бара жатқан жүргізушіні соғып кеткен. Апатқа ұшыраған нөмір 11-ші мектептің 5-ші сынып оқушысы оқиға орнында көз жұмды. Бүгінде тергеу амалдары жүргізіліп, сараптама жұмыстары тағайындалған. Қарағанды қаласының Октябр ауданында 55 жастағы КамАЗ жүргізушісі жолдың шетінде кетіп бара жатқан 11 жастағы баланы қағып, жәбірленуші алған дене жарақаттарының салдарынан оқиға орнында қайтыс болды. Қылмыстық іс прокуратураға жолданып, кейін сотқа жолданатын болады. Қарағандылықтар қала әкімінен көшелердегі дыбыстық жарнамаларды толықтай алып тастауды талап етуде. Тұрғындар тіпті ғаламторда ашық хатты жазған. Хаттың мәтінінде көшелердегі радио және теле жарнамалар қоршаған ортамен адамдардың өмір сүру мүмкіндіктерін құқын бұзады делінген. Қалада жүріп тұру жанға жайлы болу үшін оның атмосферасы мен абаттандырылуын да ойлайық, дейді тұрғындар. Аялдамалар мен сауда үйлерінің алдында дыбыстық жарнаманы тарататын радиолар қарағандылықтар үшін нағыз бас ауыртатын мәселеге айналды. 200-ден астам тұрғын шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіровтің атына ұжымдық өтініш жолдап, адамның жүйке жүйесіне кері әсер ететін жарнамалаудың бұл түрін алып тастауды талап еткен. Айтуларынша, қаладағы кісі көп жүретін орындарда орналасқан радио нүктелері денсаулыққа ғана емес, қоршаған ортаға да зиян тигізеді екен. Әр 10-15 минут сайын қайталанатын жарнамадан әбден мезі болғандар да бар. Вы знаете, они раздражают. Они просто раздражают эти рекламы. Суть какая, не поймешь.
Өзде осы жемін. Өзде қарсымын. Өзде қарсымын дұрыс. Сүйі жатқызбайды ұмына үйдеулерді. Өткенде бір рет көрсетті осында недегі. Деканың қасындағы телевизорда. Дұрыс, шарша өлейді шарша көгенде дауыс шығатса дұрыс, онысына қарсымын. Үшемес, адам сөйлесіп тұрғанда да естілмейді. Соткамен сөйлескен естілмейді. Қалай болу керек, қалай өлі? Қандай мөлшерде болу керек? Средний де болу керек. Дұрыс емес. Себебі осы ма, жақын маңайда үйлер бар, мысалы, балалар бар, ұйықтау керек оларға да. Кейбір адамдар, мысалы, түнге жұмыс істеп келеді, олар, мысалы, күндіз демалып, ұйықтағысы келеді. Бірақ ол реклама мешайды деп ойлаймын. Меніңше бұларды немесе дауысын азайту керек, немесе жалпы алып тастау керек деп ойлаймын. Халық осылайша шулап жатқанда ашық хатқа әкімшіліктен жауап келіп түсті. Қаланың бас суретшісі Юлия Плужникованың айтуынша белгіленген заңнама бойынша шу деңгейі белгілі бір нормамен сәйкестендіріледі. Қазақстан Республикасының жарнама бойынша заңына сәйкес жергілікті атқарушы орган елді мекендерде сыртқы визуалды жарнаманы орнатуға рұқсат берді. Яғни ол бейне жарнама немесе дыбыстық жарнама түрінде болады. Бұған сәулет және құрылыс бөлімі рұқсат берді. Дыбыстық жарнамаға келер болса, онда шу дыбысы нормадан аспаса, ондай жарнаманың берілуіне рұқсат етіледі. Ал азаматтардың берген өтініштері бойынша айтылған дыбыстық жарнамалардың барлығы да заңнама бойынша талаптарға сәйкес келеді. Сондай-ақ әкімшілік елді мекендер мен қала территориясын абаттандыру ережелеріне өзгерістер енгізу туралы тиісті орындарға бірнеше ұсыныстар жасалды. Айталық, дыбыстық жарнама нүктелері мектептер мен балабақшалардан ауруханалар мен тұрғын үйлердің жарты шақырым қашықта болуы қажет. Енді бұл өзгерістерді халық қалаулылары қолдауы қажет. Әзірге қандай шешім шығатыны белгісіз. Ал LED экрандар өз алдына жеке мәселе. Жүргізушілердің айтуынша өте ашық түсті экрандар алаңдатушылық тудырады екен. Бұл туралы да әкімшіліктің жауабы бар. Олар жарнама иелерімен тұрақты түрде жұмыс жасап отырамыз дейді. Алмас Мұсабеков, Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданы Теректі ауылында Наурыз тойы ерекше аталып өтті. Алтай полиметал кәсіпорны аталмыш шараға 5 миллион теңге қаржы бөлген. Мереке аясында киіз үйлер тігіліп, ұлттық ойындар ойнатылды. Сонымен қатар спорттық жарыстар да ұйымдастырылды. Қазақ ауылдың көрінісі іспетті қазғатар тігілген киіз үйлерде ұлттық тағамдар дастарханға қойылған. Сондай-ақ думанның көркін қыздырған жастар арқан тартып қол күрестіріп, кіртасын көтерді. Оған қоса қарағандылық Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестік пен Сәкен Сейфуллин театры және елімізге танымал әншілер өнер көрсетті. Наурыз мерекесіне жан-жақтан міне қонақтар келіп, ауылдың азаматтары, көрші көрші қолан Қарағандыдан да міне бүгінгі күні халық жиналып күннің міне жағдайы көріп тұрсыздар, өте тамаша, осындай қуаныштап, қызықтап атқарып жатыр. Наурыз думанды спорттық сайыстар жалғастырды. Спорт кешенде қазақ күресінен байрақты бәсеке өтіп, талай жарыстарда топ жарған балуандар спортшылар қауымының айызын қандырды. Сайыс барысында 50 балуан күресті. Тартысқа толы додада 74 келіге дейін салмақта жеңімпаз едіге сыздықып болса, бас бәйгені Әли Құсбеков қанжығасына байлады. Екі балуанға да 500 мың теңгеден жүлде берілді. Алтай полиметал көтерген спорт кешенде қазақтың ұлттық күресінен жарыс өтілуде. Мұнда барлық қатысушыға сәттілік тілеймін. Елімізге тыныштық, жылдан жылға осы жаңа жылымызды тойлауға жаза берсін. Теректі бұған дейін ең далада орналасқан қарапайым ауыл болса, бүгінде көрікті өлкеге айналып келеді. Ауылда жастардың демалысына арналған кафе бар, концерттік зал бар. Медициналық емхана қолданысқа беріліп, аурухана құрылысы басталған. Тіптен өзге қалаларға қатынайтын әуежайда орналасқан. Көше жолдары асфальтталып, жаз айында Теректі егінді бұлақ жолына асфальт салынады. Бағаның шарықтауына байланысты ауыл ішінен супермаркет салу да жоспарлануда. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық өнерпаздар республикалық байқаудан жеңіспен оралды. 200-ге жуық жас жеткіншектер қатысқан өнер додасында жерлестеріміз екі гран-приді қанжығаларына байлады. Бүгін жеңімпаздарды ата-аналары мен ұстаздары теміржол вокзалынан қошеметпен күтіп алды. Республикалық байқауда мамандандырылған музыка мектеп-интернатының 27 оқушысы ұлттық саза спорттары бойынша бақтарын сынады. Үміткерлер жас ерекшеліктері бойынша өнер көрсетті. Облысымыздың лабройын асқақтатып бас жүлде иеленгендердің бірі Таңбол Ерлік. Таңбол баян аспабымен үздік өнер көрсеткен. Жеңіске жетуіме бірден бір себепкер ұстаздарымның еңбегі дейді ол. Мен баянды дауыс мұғалім өзімнің қалайтты, өзім педагогым. Сол туралы ойлап, содан
кейін ойнадым. Ол сөзім бәрі жақсы болды. Сайыс мамандандырылған өнер мектептері арасында болып өтті. Республика бойынша өнер мектептері Павлодар, Астана, Алматы, Қарағанды қалаларында ғана бар. Оқушылар баян, домбыра, қылқобыз аспаптарының құлағында ойнайды. Шәкірттерінің дарындылығын мұғалімдері де мақтанышпен айтады. Өз басым Бақтайба көркем деген оқушыны апарғанмын. Ол бала бұдан да бұрынғы төменгі буында екінші орын алып келген. Бұл жолда бұл бала лауреат болып үшінші орын алып келді. Ол баланың жасы 13-те болса да 15 жастағы балалармен бірге бір группада болды. Мен балама өте ырзамын. Байқау мақсаты ұлттық дәстүрді дәріптеу, жастардың ұлттық аспапқа деген қызығушылығын арттыру болды. Биылғы жылы жерлестеріміз облысымыздың намысын қорғауда барын салды. 13 өнерпаз лауреат атанса, екеуі бас жүлдені иемденді. Аяжан Дәулетбай, Жақсылық Нұртай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық бейнелі өнер мұражайы Казимир Малевичтің «Қара квадрат» картинасының 100 жылдығын атап өтті. Осы шараға орай мұражайда көрме ұйымдастырылды. Мұнда келушілердің назарына 155 экспонат қойылған. Қылқалам шеберлерінің төл туындылары жайында арна тілшісі ақпарат жинап қайтты. Көрмеге келген студенттер, қала тұрғындар, қонақтар ерекше бір әсер алды. Солардың бірі көрме көрермені Жансая Ғазизқызы. Жансая қаламыздағы өнер колледжінің студенті. Оған бүгінгі көрме қатты ұнаған екен. Өнерге жақын студент осындай шараларда жиі болатынын айтып өтті. Өзім өнерге қатты қызығам, бағалаймын және бүгін өте-өте таң қалдырған картинкаларды көріп отырым. Өте-өте қызықты болды. Көптеген художниктардың аттарын білдім. Бұл выставка мен үшін бір жаңа бір есік ашқандай болды. Мұражайда ілінген сары көк және сары жасыл суперматикалық жолақтар көрмеде ерекше бір көрік беріп тұрды. Бүгінгі шарада 155 туынды көрермен назарына ұсынылды. Ал бір ғасырлық тарихы бар «Қара квадрат» картинасы екі залдың дәл ортасында орналасқандықтан келген қонақтардың көзіне бірден ілініп жатты. Міне біз Казимир Малевичтің төл туындысы «Қара шаршы» картинасына арнап көрме өткіздік. Айтулы көрмеге көптеген белгілі суретші дизайнерлердің композициялары көрермен назарына ұсынылды. Айтулы шарада мұражай қорынан шығарылған шығармалармен қатар Қарағанды, Санкт-Петербург және Рига қалаларының сәулетшілерінің және де жас таланттардың туындылары көрермен назарына ұсынылды. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарландыру, ертең қала әкімдігінің ұйымдастыруымен бос жұмыс орындарын жәрмеңкесі өтеді. Шаһарымыздағы Нұркен Әбдіров спорт кешені ғимаратында сағат 10-нан басталатын шара түске дейін жалғасатын болады. Тағы да бір ақпарат, ертең президент жанындағы коммуникациялық қызмет орталығының алаңында баспасөз конференциясы ұйымдастырылмақ. Онда модернизация бойынша ұлттық комиссия мүшелері ұлт жоспарының 100 нақты қадамын талқылайды. Наурыздың 28-нен бастап кол орталығы сұрақтарды қабылдайды. Республикалық орталықтың 14-14 және 8-800-087-77 байланыс телефондарына тегін хабарласуға болады. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты ақпараттармен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта дескенше.